жасауға яғни 18 жастан 30-ға келгенге болған жастарға қазіргі күнде біздерде жастар тәжірибелері һәм де олардың бәрін бизнес лайфаларын қолдау қуаттау үшін ажыратылған кредит. Несін айтып өтемін, қандай ажыратылатынын. Бірінші, жеке тәжірибелерді субъекті сипатында фаалiyet yürütуші, диқаншылық, өнерменшілік фаалиятымен шұғылданатын, ijtimoiy салық төлейтін өз-өзін бәнд қылған жастар алса болады. Екіншісі де, пункттер бар да, бірінші пункті, мысалы өз-өзін бәндіп алса да болады екен да. Екінші пункті болады, кемінде 6 айдан артық мүддет давамында фаалiyet көрсете жатқан жеке тәртіптегі тәдбіркар субъекті сипатында фаалiyet yürüтуші жастар, диқаншылық һәм өнерменшілік фаалиятымен шұғылданған жастар, ijtimoiy салық төлеуге өз-өзін бәнд қылған жастар, ұстап қолында кемінде 50% кредиті ажыратылышы уақытында жас болған. Ажыратып жатқанда 50% ұстап жас болып кетті. 18-30 жас аралығында болса. Өзбекстан Республикасы қарасына тиесілі болған юридик шахс тәшкіл еткен халықта фаалiyet yürütуші тәдбіркар субъекті. Үшінші пункті бар екен, кемінде 12 айдан биян фаалiyet жүргізіп жатырған һәм де ақырғы 12 айда айланған мабылағы 500 миллион сомнан 10 миллиард сомға шекерген мұқтарды құраса. Кейінгісі, ағзалардың 3-тен 2 қысымнан көбірегі жастарды құраса. Жылында шылақ қожалығы корпоративлары Өзбекстан Республикасы президентінің 2024 жылы 5 апрельдегі жастарға жер ажырату арқылы олардың дараматын асыру һәм бәндіні тәміндеу, сондай оларға жер майдандарының өзлестіру шара тәдбірлерінің тоғысындағы президенттің 153 санды қарарына муафық қышлақ қожалық жерлері ажыратылған жастарға қызметтер көрсетуші қышлақ қожалықтары корпоративтері.